Ақпанның 13 мен 17 аралығында Павлодар қаласында жалпы білім беретін пәндер бойынша республикалық олимпиаданың облыстық кезеңі өтті. Оған қаламыздан іріктеліп барған 28 оқушы қатысты. Олар 9-ші, 10-ші, 11-ші сынып оқушылары. Олимпиаданың негізгі мақсаты білім алушылардың шығармашылық қабілеттерін дамыту, теориялық білімі мен практикалық дағдыларын тереңдету. Қазақстан республикасында білім берудің беделін арттыру болып табылады. Академиялық адалдық пен ашықтықты сақтау мақсатында олимпиада ел үміті цифрлық онлайн ақпараттық жүйесінде веб-камера фотоға түсіру прокторинг сервисін пайдалана отырып әр минут сайын суретке түсіру арқылы электрондық түрде өткізілген. Облыстық кезеңнің қорытындысы бойынша екібастұздық 11 оқушы жүлде алса, соның ішінде екеуі бірінші орын алыпты. Бірінші орын алған биология пәнінен 11-ші сынып оқушысы Прудников Михаил, нөмірі 6-шы мектеп лицейнің 11 сынып оқушысы. Ол республикалық кезеңге жолдама алды. Михаилға республикалық кезеңде сәттілік тілейміз. Это не моя первая олимпиада. Мен қатысқан биология пәнінен тапсырмалар қиын болғанына қарамастан, мен оларды орындадым. Биология пәнінен ұстазым Айгүл Серікқызы Жаманчикова. Жақсы мұғалім. Өзім дайындалғанымен, ол әрқашан қолдау білдіріп, жақсы дайындалуға өз кеңестерін аямайды. Бұл менің бірінші олимпиадам емес. Былтырда қатысқанмын. Одан үлкен тәжірибе алып, соның арқасында жетістігімді арттыра түстім. 35-ші гимназия мектебінің 9-ші сынып оқушысы Елдар Жұматаев та бұл білім бәйгесінде топ жарғанымен республикалық кезеңге тек 10 мен 11-ші сынып оқушылары қатыса алады екен. Бұлардан басқа 14-ші мен 17-ші мектептердің оқушылары Ерсултан Бәтенов пен Камилла Газизулина 2-ші орынға іліккен. Ал 9-ші, 14-ші, 26-ші, 5-ші, 10-ші, 24-ші және 22-ші мектептердің оқушылары Болат Фархат, Гүлдана Манархан, Айнара Раджанқызы, Милана Миржоева, Елизавета Лобова, Елизавета Бүстекбаева, Карина Кухаева 3-ші жүлделі орынға қанағаттанып келді. Осылардың ішінен биыл орта мектепті аяқтағалы отырған екі оқушымыз білім грантына ие болған. Олимпиада қорытындысы бойынша өңіріміздің нөмірі 26-ші мектеп гимназиясының 11-ші сынып оқушысы Раджанқызы Айнара және нөмірі 24-ші мектеп гимназиясының 11-ші сынып оқушысы Бүстекбаева Елизавета Павлодар мемлекеттік педагогикалық университетінің грант иегері атанды.